Сонымен UFC 311 турнирінің шымылдығын ашатын алғашқы прелимдардағы кездесу бұл ерлер арасында 125 фунт салмаққа дейінгі өтетін. Дәл қазіргі сәтте нөмірі 11 орында рейтингте тұрған дағыстандық Тагир Уланбеков пен оның қарсыласы американдық Клэйтон Карпентер арасында өтетін керемет кездесу. Бұл кездесуде сарапшылардың көбісі дерлік дағыстандық Тагир Уланбековты фаворит ретінде көріп отыр. Біз білетіндей Тагир Уланбековтың күрес стилі мен самбо стилі, сонымен қатар грэпплинг стилінің өте жоғары екендігін білеміз. Ал американдық Клэйтон Карпентердің болса бокс стилі мен джеб стилінің өте жоғары екендігін атап өтейік. Және де бұл жауынгердің нокаут күші бар екендігін де атап өтуіміз керек. Менің ойымша бұл кездесуде Клэйтон Карпентер Тагир Уланбековке тосынсый жасап, Тагир Уланбековты төрешілердің шешімімен болмаса техникалық нокаутпен жеңуі тиіс деп ойлаймын. Және де осы арқылы Клэйтон Карпентер топ 15-ке топ ете түсуі тиіс. And still undefeated, Клэйтон!